Сабыр. 18 сентябрь. Қонаев атамыздың 110 жылдығына арналған бәйге. Аламан 26 километр. Хамза. Номер неше номер? Хамза номер. Хамза! Басқа қос шықпай бет. Аламан старт кетті. Қаяққа кетті мынау? Қараш, осындай кезде шабандоздар ат басына ие бола алмайтын қынжылтады міне. Тартпасын. Ақырын, ей, соғылып қалма. Бер жағы бері қарай кетті, ар жағы ары қарай. Шабандоздар, ай. Өт, молодец. Ой, басы қаптыны өтпейді. Еңбекке алды. Челленджер сатып жіберді ме? Çok жігіттер алды. 11 айналым бар алдыда. Қазір бір баласы тұр. Міне тік жолға түсіп алды, шашырап бара жатыр. Қазір ақыр бірге тоқтап болып тұрса. Төлем ба, бес ма сондай. 11 айналым бар. 11 айналым. Екеуі бітті, үшке кетті. Ей, жарайсың, жарайсың шабандоз. Тартып отыр. Асыққа 11 айналым деген оңай емес. 40 пен 15-ке балет еткен. 40 пен 15-ке балет еткен. Қайсы брадан жаңағы? 11 айналым бар шабандоздар. Қайта-қайта қайталамасаң шатасып кетеді бұлар. 11 айналым бар. 80-ге жуық. 11 айналым бар. Берді енді. Қай жерден келген? 38, сосын номер қандай? 12. 3. 38, 12. 3 круг бітті, 4-ке кетті. Бастап барады, 10 айналым бар әлі алдыда. 4-шіге кетті. Қадыров, Мавруктың сәйгүлігі Қаратөбел бастап барады. Жаркент кетті ағайын, Жаркент. Ей, молодец, красавчик. Және 38 бой, да? 38-де Исмаил. Еларс, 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 алдыға шығып Өзбекстан. 70-ші номердегі 4-ке кетті. Хангелді, Қарасай ауданы. Алдыда әлі 10 айналым бар. 10 айналым бітіп бар 4-ке кетті. Ей, шабандоз. Ағаңдоз. Атқа шауып бабаңдоз. Бабаңдай 4 бітті, 5-ке кетті. Одан кейінгі номері көрінбей барады шабандоз. Анау ар жақ ішіндегі ғой. Мына жүйрікті қараңдар, шабандозсыз. Мынаны қарашы, обал. Міне, 35 жазып жоқ. Самұрық қой мынау. Жүре берсін, тағы бір екі шапсын. Сосын одан кейін алғыстың қасында менің көмек. Кетіп барады, закит береді ғой. Аман бол. Жақында үйленген екенсің. Құсы құтты болсын. Артқы топ 4-5-ке кетті. Аттар 5-ші группта. Әлі келеді айналаға. Бұйырмай тұр ғой. Бірінші ат кетіп барады. Мынау екінші ат. Бала кетіп барады. 8 айналым қалды. 8 Нұржігіт. айналым бар әлі. 8 айналым. Хамзик. Бала жүйрік әлі топ арасында. Бала отырғызып. Самұрықтың үстінен баласы түсіп қалды. Ақыры қуып жетті дегендей. Бәйгеде бір ережелері бар шығар. Атамақ береді бірінші. Қара тартпай, бері ішкен атыңды. Шабандоз, торыңды бері ары қарай қара тартып барасың, турбаға қарай. Кім, не, қалай? Артқы топ. Өзім Алматыда осы жерде жұмысқа келіп сонымен. Сол Ағдарбек екеуміз бірге ат жүгіртіп та. Барып көрейін деп әлі көре алмай жүрмін. Топ бастап барасаң, ертең ел бастап бара жат. 7 айналым бар әр алдында, 7. Тарт, тарт, жүгін. 7 айналым бар, асықпа. 6 бітті. 7-ге кетті. Нұржігіт. Самұрық жануар әлі келе жатыр. Үстінен баласы түсіп қалса да. Отырғызып жіберейік та бала, бала отырғызбаймыз ба? Отырғызып жібермей ме, баланы? Обал ғой. Жақсы кетті. Бағын байламайық. 7 айналым бар әлі. 7. Бала, жүрмеңдер, байқаңдар. Бұл аттың келуі, келмеуі шабандоз білу керек. 7 айналым бар. Жібер, ай, молодец. Аттар 7-ні аяқтап келе жатыр. Ey, бәрекелді. 6 айналым бар, шабандоз. 6 айналым қалды. 12-ші Нұржігіт. Хамза. 6 айналым қалды. Самұрық әлі келе жатыр. Шабандоз 6 айналым бар. 8-ге кетті аттар. Арасында қайсысына жанкүйерлік танытып кеп қалады ау. Осы келеді деген Арғызыл. айтуға болады. Кеше Ботагөз. Дұрыс қой, Шерхан. Аттар 8-ші группта аяқтауға келе жатыр. Жаста болса бас болып жүр. Дулаттың айты бойынша Дулат 5-ші. 5 айналым бар. 5 айналым бар. 5 айналым. 5 айналым бар, 5 айналым. 8 бит 9-ға кетті. Бірдеңе береді ана. 5 айналым бар. Самұрық жануар әлі кетіп бара жатыр. Самұрық па? 24 анда ішкі жақтан санап екінші кетіп барады, аранжы. Арғызыл. Байқап қарап үлгермей қалдым. Беріңіздер анаған, обалка, комсомолды қалай береді ол ең соңында? Шапалақ ұрып отырғызып жіберейік, давайте. 9-да аяқтап келе жатыр аттар. Төреш отырғызып жібер, бас төреш айтып жатыр. Ол көз алдымызда келе жатыр ғой, ешқандай қарапатымыз жоқ. Халық Құдайдың мұраты бұл халықтың. Отырғызыңдар. Төреш шабандоз отырғызып жіберейік дейді. 9-да аяқтап келе жатыр аттар, 10-ға кетеді. Жақсы келеді. Ей, жаман емес. Самұрық жануар топ бастап баратыр. Красавчик. Онда аяқтап келе жатыр аттар. Онда аяқтап келе жатыр аттар. Зияның тиіп қалмас, ішкені ары тұрыңыз. Басқа атқа зияның тимесін. Самұрық жануар әлі келе жатыр алдыда. Абайлаңыз. Бер жағынан ұстаңыз, бер жағынан. Бер қарайшы. Самұрық жануар әлі топ бастап баратыр. Аттар 11-ші кругта. Самұрық үстінде баласы жоқ болса да топ бастап баратыр. Аттар 11-ші кругта аяқтап келе жатыр. Аттар 11-ші айналымда, 12-ші айналымға кетеді қазір. Аяғына тізгін ілініп қалмаса болды. Екі айналым бар, екі айналым, екі айналым. 18 нөмірде жеңіске. Хамза. 18 нөмірдегі Шанның аты Есет Жирен Ансар. 18 65 12. Аттар 12-ші кругта. Аттар 12-ші круг. Аттар 12-ші кругта аяқтап келе жатыр. Соңғы айналымға кетті. Соңғы айналым қиқу қайда? Соңға кетті аттар. Соңғыға кетті. Ұстады. Осы бәйгенің ардагерлері, бәйгенің атамандары Нұрай шаруа қожалығы бастап бара жатыр. Үшеуі міне бір-бірімен қатарласып. Соңғы кругта аттар. Төрт кісі. Финишный прямой. Кетті міне, қадірлі ағайын, кетті. Финишный прямой. Жібер, жібер, жібер. Отыз бес. 37. Самұрық. Қайт боқтамайсың. Сары қызыл. Блядь, 65 тығылып қалды.